Ал Алматыда қоқыс таситын көлік жолаушыларды блокпосттан өткізбек болған. Тексеру барысында 50 жастағы жүргізуші ұсталды. Полицейлер көлікті тоқтатқанда жүк салатын жерде тығылып отырған адамдарды тапқан. Жүргізушіні қосқанда жүк көлігінде 7 адам болды. Олар облыс аумағынан қалаға кіруге әрекеттеніпті. Күдіктілер полиция басқармасына жеткізілді. Барлығы да тиісті әкімшілік жауапкершілікке тартылады, дейді полиция департаментінің өкілдері. Бұл азаматтардың барлығын әрине тегін өткізген жоқ. Нақты әрқайсынан неше теңгеден алған біз анықтайтын боламыз. Іс материалдары сотқа жөнелтіледі, сот тиісті шешімін қабылдайды. Немесе ескерту жасайды, немесе әкімшілік қамауға алады, немесе айыппұл төлеткізетін болады.